Республикалы референдумның маңызы мен ерекшелігі Тараз-Арена спорт сарайының баспасөз орталығында облыстық және қалалық қоғамды қолдау штабының отырысында талқыланды. Жиынға қатысушылар барлық құжаттардың қайнар көзі атазанның үштен біріне өзгерістер мен толықтырулар енгізілгелі отырғанын қазақстандықтар қаншалықты хабардар. Бұл саяси науқан несімен маңызды деген сұрақтар төңірегінде ой-пікірлерін ортаға салды. Штаб мүшелері жиында мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамасымен ата заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізу жөніндегі республикалық референдум өткізудің маңыздылығына тоқталды. Оның басты мақсаты нақты саяси бәсекелестік үшін жағдай жасау, халықтың елді басқаруға қатысуын арттыру, қазақстандықтардың құқықтарын қорғаудың конституциялық тетіктерін күшейту. Бұл екінші республиканың қалыптасу мен дамуына дер кезінде жасалған қадам деп санайды жиынға қатысушылар. 5-ші маусым бүкіл қазақстандық референдум болып табылады. Еліміздің болашағын дамуы тікелей осы референдумға байланысты екен, әр азамат түсінуі маңызды. Ел үшін жан ашитын әр азамат осы референдумға қатысуы керек. Қасым Жомарт Кемелұлы президент болып сайланғанда өзінің бағдарламасын негізгі өзегі етіп үш мәселені көтерді. Бірінші, халықтың әл-ауқатын көтеру, екінші, әділет, үшінші, даму. Бүгінгі кездесудің негізгі мақсаты референдумның маңызын түсіндіру. Халықты кеңінен ақпараттандыру, конституциялық реформаны бұқара халыққа барынша сауатты түрде жеткізу. Елімізде республикалық референдум тәуелсіздік тарихында екі рет өтті. Біріншісі 95 жылы 29 сәуірде, екіншісі сол жылы 30 тамызда Қазақстанда қолданса конституцияның бекітілуімен жүзеге асты. Елімізде азаматтар өмірінің барлық саласын қозғайтын маңызды оқиғалар орын алуда. Басты оқиға еліміздің негізгі заңына толықтырулар енгізу. Бұл қоғамдық қолдау штабы өкілдерінің пікірі. Айта кетейік, 1995 жылы конституция қабылданғаннан кейін парламент қабырғасында ата заңға 4 рет түзету енгізілген. Алайда ол уақытта ел азаматтары бұл үрдістерге тікелей қатысқан жоқ, өз ұстанымдарын білдірмеді. Біздің осы Тараз-Аренаның актив залында спорт басшылары, замдар, оқу методистер, спорт айналасындағы қоғамдардың бәрін жинап, біздің облыстық жаңа қоғамдық кеңес мүшелері, ветерандар төрағалары келіп осы референдум бойынша өте жақсы тақырыпта әңгіме айтты. Оның жалпысы мына Қазақстанның осы қазір көптеген заңдарында өзгерістер болып жатыр ғой, соның бәрімен тікелей таныстырып барлығымыз қолдап, енді алда қаласа сол референдумға біз спорт мекемелері, жанұя семьялары, жалпы спортшылар, кәмелет жасқа толғандардың барлығымыз атсалысып, өйткені осы референдум біздің қазақ елінің халқының тағдырын, болашағымыздың тағдырын шешетін нәрсе, сондықтан осыған біз бәріміз бар күшімізді салып осыған атсалысамыз. Штаб өкілдері болашақ чемпиондар өз елінде не болып жатқанын жақсы түсіну үшін жаттықтырушыларға әр оқу-жаттығу жиынының алдында 10 минут уақытын елдегі саяси жағдайды түсіндіруге бөлуді ұсынды. Мамандар дауыс беру кезіндегі белсенділік елдің болашақ бағытына әсер етеді деген пікірде. Айгүл Пралиева, Дана Самат, Ернар Сатыбалды, 7-7 News.